Нұр Отан партиясы мен Азаматтық альянс медеу мұз айдынында мерекелік флешмоб ұйымдастырды. Наурыз мейрамын ерекше қарсы алған 30-ға жуық студент осылайша жиналған қауымның көңілін көтерген. Медеу мұз айдынында флешмоб өткізуді ұсыныс білдірген болатын. Осы ұсынысты қолда бүгін барша жастар. Он бұл жерде тек біз салауатты өмір салтын қолдаймыз деп қана емес, сол қаншама қатысқан жастың қаншасында осы ой қалды. Осы қанша оны біз ой қалдыра алдық, яғни өз уақытын тиімді өткізу үшін. Осы бағытта біз бүгін ұйымдастырып отырмыз. Ұйымдастырушылар тарапынан сыйлықтарды әзірленді. Арнайы байқауларға қатысып, жеңімпаз атанған қатысушыларға жеңілдіктер берілді. Алматы қаласы бокс федерациясын 2011 жылдан бері бүгінге дейін басқарып келген Амалбек Тышанов өз еркімен қызметтен кетті. Оның орнына Бақытжан Қажиев жаңа төраға ретінде сайланды. Бақытжан Қажиев өте мықты менеджер, үлкен команданы басқарады. Талай жылдан бері Алматыдағы спорт шараларына, спорт интернаттарының жұмысына қолдау көрсетіп келеді. Боксты өте жақсы көреді. Кезінде екеуміз бірге жаттыққанбыз. Алматы қалалық бокс федерациясының жұмысында жүйелік тәсіл жетіспей жатқаны белгілі. Енді жаңа басшының арқасында Алматыдан талай дарынды боксшылар шығады деп ойлаймыз. Айта кетер жайт, шахарымыздың бокс федерациясын әр жылдары Мәдихан Сауданбеков, Михаил Юрченко, Кеңес Рақышев және Амалбек Тышанов басқарып келген. Сәуірдің 26-сы күні 4-ші Алматы марафоны өтеді. Игі шараны қолдау мақсатында еліміздің олимпиада чемпиондарда көктемнің шуақты күнінде 10 шақырымдық қашықтықты әуесқойлармен бірге жүгіреді. Осыған орай олимпиада чемпиондары Ермахан Ибраимов пен Ольга Шишигина арнайы өткізілген баспасөз мәслихатына қатысты. Марафон 42 километр болу, 42 километр болғандықтан да 42 километр жүгіру міндет емес. Біреудің шамасы болса, ол 3 километр жүгіру мүмкін, 5 километр жүгіру мүмкін. Сонтан келіп, міндет түрде қатысып, өздеріңіздің денсаулықтарыңызды жақсартып, бір сөзден айтқанда сайлауға қатысып кетулеріңізге өте жақсы мүмкіндік болады. Айта кетер жайт, наурыздың 30 күні Балуан Шолақ атындағы спорт сарайында марафонға тіркелу орталығы өз жұмысын бастайды. Футболдан Қазақстан ұлттық құрамасының жаңа ойыншысы Александр Меркель Исландияға қарсы өтетін ойынға қатыспайды. Аяқтан жарақат алған Меркель қазір емделуде. Сондай-ақ ол Қазақстан ұлттық құрамасында ойнауға FIFA-ның арнайы рұқсат қағазын алған жоқ. Бірақ бұл алаңға шықпаудың басты себебі емес, өйткені рұқсат жақын күндері берілуі мүмкін. Естеріңізге сала кетейік, Алматы қаласында туған Александр Меркель наурыздың басында ұлттық құрама ойыншысы ретінде ресми таныстырылған. Футзалдан Еуропа чемпионатына іріктеу кезеңінің соңғы матчында ұлттық құрамамыз Грузия командасын ресеппен жеңді. Жерлестеріміз Грузия қақпасына 4 жауапсыз гол соқты. Алдымен Михаил Першин матчтың 11-ші минутында көзге түсті. Артынша Николай Пенгрин есептеселесе, Константин Чеботарев 3-ші голды енгізді. Матчтың аяқталуына 1 минут қалғанда тұлпардың капитаны Шыңғыс Есенаманов нәтиже қорытындылады. Осылайша Қазақстан құрамасы топтық кезеңде 6 ұпай жинап, жарыстың плей-офф кезеңіне жолдама алды. Алматы іргесіндегі Қапшағай қаласында ережесі жекпе-жектен Алаш Прайд ММА турнирі өтті. Қазақстан, Өзбекстан, Ресей, Тәжікстан және Қырғызстанның үздік спортшылары ашық айқаста өзара кім мықтыны анықтаған. Кештегі басты жекпе-жекте ресейлік Григорий Кичигин екінші кезеңде қазақстандық Әділ Боранбаевты техникалық нокаутпен жеңді. Олжас Нұрасхан, Дана Қасенова, спорт жаңалықтары.